Ассаламу алейкум, алаш ели, эфирде Түркістан 24 таңғы жаңалықтар топтамасы, және оның тізгінде мен Нұртәулет Сыздық. Сонымен бір жыл бойы халық талқысында болған атом электростанциясы құрылысы бойынша референдумда аяқталды. Бұл референдум 2024 жылдың ғана емес, Қазақстан тарихында ерекшеленіп қалатыны даусыз. Өткені 6 қазанда 7 800 000-нан астам қазақстандық ел келешегін айқындайтын іс-шарада дауыс беруге қатысты. Еуразиялық интеграция институты экзит полдың алдын ала нәтижелерін жариялады. Оның нәтижелеріне сәйкес, сіз Қазақстанда атом электростанциясын салуға келісесіз бе деген сұраққа респонденттердің 71,8% «Я, келісемін» деп жауап берсе, 28,2% «Жоқ, келіспеймін» жауабын таңдаған. Түркістан облысы жалпы халықтық референдумда ең белсенді өңірлердің бірі атанды. Аймақтар бойынша 75,31% таңдау жасағандар осы өңірдің тұрғындары. Орталық референдум комиссиясының дерегінше дауыс беруде Алматы қаласының халқы бәсең болған. Қала тұрғындарының тек 25,39% ғана таңдау жасапты. Ал ең белсенді болған өңір Қызылорда облысы. Онда 82,48%. Бұл республика бойынша рекордты көрсеткіш саналады. Атом электростанциясы ең таза экологиялық энергия көзі. Сондықтан бұл жаңашылдық әрбір дамушы мемлекетте қолға алынуы дұрыс шешім. Осылай деген Түркістандық жоғары оқу орындарының оқытушылары пікір білдірді. АЭС жалпы қазіргі таңда экологиялық ең таза энергия көзі болып табылады. Қай жерге дейін тек қана апат болмаған жағдайда ең таза энергиялардың бірі болып табылады. Мысалы үшін су дейміз, судың энергиясы, көмірдің энергиясы, бұлар өте экологияға пайда әкелетін заттар. Суды қанша дегенмен таза экология көздесек те, оның жер қойнауының флорасы мен фаунасына өте кері әсерін тигізетін энергия көзі болып табылады. Әрине, АЭС салу мәселесі бұл қазіргі таңда өте өзекті болып отыр біздің елімізде. Бұған байланысты әртүрлі пікірлер бар, қауіп-қатер ретінде көретіндер де жоқ емес. Әрине, бұл жерде енді ғалымдар бар бізде, мамандар бар. Міне, солардың жаңағы зерттеулерінің нәтижесінде жалпы осы өзімізге ең тиімді АЭС атом электростанциясы салынады деп үміттенеміз. Түркістан облысында референдум күні 73 сәби дүние есігін ашты. Олардың арасында егіздер де бар көрінеді. Маңызды күнде дүниеге келген нәрестелерге қандай есімдер қойылды? Аналардың жағдайы қалай? Балым Әлшер айтып берсін. Референдум күні Түркістан облысында 41 атқамінер азамат, 32 қыз бала дүниеге келді. Сол бұрымдылардың біреуін Әсен Белденова өмірге келді. Жаңа босанған ананың жағдайы жақсы. Рахмет, күшердегі, акушеркілерге, қызметкерге, гинекологқа, врачтарға бәріне рахмет. Аман есен босанған. Әр аптаға ұлтырақ. Баласын бауырына басқан тағы бір анамыз Дильназ. Оның екі қыз бір ұлы бар. Ал бүгін араға 16 жыл салып басаға күткен. Үшінші қызын босанып, есімін Жәннәт деп қойыпты. Мен қызым есімін Жәннәт деп қойдық. Себебі бізге 16 жылдан кейін келіп отыр ол қызым. Қиын екен, радомда жұмысшыларын жұмысы қиын екен өте. Оларға саулық тілеймін, тағы да алғысым шексіз. Қиын радомда жұмысы өте қиын екен, бірақ бәрі жақсы, рахмет. Дәрігерлер бүгін туған сәбилер мен аналардың жай-күйі жақсы екенін айтады. Ал саяси науқанға қатысты қызықты есімдер әлі кездесе қоймапты. Балым Әлшер, Досжан Аяған, Мұхаммед Әлі Шері, Түркістан 24. Түркістан облысындағы республикалық маңызы бар жол бойында орналасқан санитарлық гигиеналық тораптардың жағдайына мониторинг жүргізілді. Атап айтқанда Түркістан Шымкент, Шымкент Жамбыл облысы, Шымкент Жібек жолы бекеті бағыттары тексерілген.
Өкінішке орай нәтижесі көңіл көншітпейді. Бұл мәселе облыс әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен отырыста талқыланып, өңір басшысы жауаптыларға тиісті тапсырмалар жүктеді. Жиында 11 орында жетхананы бұзып, орнына жаңа әрі санитарлық талаптарға сай нысан орнату туралы ұсыныстар да айтылды. Айта кетейік, қазір облыстағы автомобиль жолдарында жалпы саны 102 санитарлық гигиеналық торап жұмыс істейді. Арыс жарылысынан зардап шеккендердің мәселесі шешіле бастады. Аудандық соттың шешіміне көңілі толмаған 30-ға тарта тұрғын облыстық сотқа жүгінген. Фемида өкілі барлық тұрғындардың арызын тыңдап, екі тарапты медиациялық келісімге келуге шақырды. Толығырақ Айдос Егіліков айтып берсін. Осын зардабыны қазір әлі көріп отырмыз. жылдан бері үйінен айырылып, үрей құшағында жүрген арыстықта Түркістан облыстық сотына әділдік іздеп келген болатын 30 азаматтың ешқайсының да бөлінген мүлік содан бері бүтінделмеген, алайда 23-ші 42 күні Қорғаныс министрлігінің өкілдері медиациялық келісімге ұсыныс білдірді. Сот министрліктің уәжіне келісіп, тұрғындар жақсы көңіл күйде тарқасты. Ал қорғаушылар жартылай жеңіске жеткеніне сенімді. Бүгінгі талабымыз жартылай болса да орындалды деп ойлаймыз. Себебі жауапкер министерство обороны бүгін өздерінің келісімге келейік, медиацияға бейбіт жолмен шешейік деген предложениесін тастады сотқа. Біз оны қабылдадық. Осы жақында 3-4 күннің көлемінде сол туралы мәселе сөйлесеміз. Қазірше талаптарымыз толық болмаса да жартылай орындалды деп ойлаймыз. Сот отырысы 2 сағатқа созылды. Жиналғандар жарылыстан қирап қалған үйлерін 5 жыл бойы жөндей алмай жүрген, себебі 2019 жылы есептелген өтемақы тіптен аз, ал қазір құрылыс материалдарының бағасы шарықтап кеткен дейді тұрғындар. Сол бір балама берген жоқ, бесеуімізді алып, оған соған жөндетіп алдық. Біз 100 мыңмен не жөндетіп аламыз мысалға? Іс қозғаймыз, сіздердің үйлеріңіз істеп береміз деп бізге уәде беріп кетті. Сонда бір көршілердің үйіне осы қол қойған екен. Сонда мен документім қайда дедім. Маған да может пәленбай миллион жазып қойған шығар дедім да, сөйтсем сіздің документіңіз Ақтөбеде қалып қойды деді. Іздеп таппады да, сол Ақтөбедегілерге звондады, иә осы жақта деді. Может менің атымда солай жазылған шығар, жалған қол қойылған шығар деп солай ойладым да, мен де енді солардан бір көмек келетін шығар деп күттік оның арасында. Сол ғой енді бүйтіп қарасаңыз білмеймін енді. Естеріңізге сала кетейік, арыс жарылысына қатысты осыдан 5 жыл бұрын 16 адам сотты болған, ал нақты шығынды ешкім дөп басып айта алмайды. Бірақ бұл арызданған ағайынның үні 9-шы 42 күні облыстық сотта бастан аяқ тыңдалған болатын. Айдос Игіліков, Досжан Аяған, Түркістан 24. Қазығұрт ауданы Тұрбат ауылындағы шаруалар қымбат гүл түрін өсіріп отыр. 2 гектар жылжайда гүлдің нидерландылық 2 тұқымын өккен. Қазір олар жайқалып тұр. Гүл өсірудің бабын тапқан шаруалар бұл кәсіппен қашаннан бері айналысады. Бұл бизнестің біз білмейтін қандай машақаты бар? Тілші тарқатсын. Сәлімжан Шәкіровтың жылжайындағы гүлдердің біразы қазір жайқалып тұр. Ол бұл кәсіппен көп жылдан бері айналысады. Дегенмен бұған дейін қияр, қызанақ секілді көкөністерді егіп келген. Ал Каталина мен қара магия гүлдерін өсіруге кіріскеніне 5 жылдың жүзі болыпты. Оны сорттарын Өзбекстаннан алдырғанбыз. Өзбекстан ояқтан алдырып, сол көшеттерін Өзбекстаннан шығардық. Жыл 12 ай гүл шығып тұрады. Жыл 12 ай гүл шығып тұрады. Постоянно уақытында гүл шығып тұрады. Мейрамға да гүл шығады. Басқа уақытта да гүл шығып тұрады. Оны бір рет егесіз, ол 10 жыл, 15 жылға дейін оның бере береді ғой гүл. Просто күтімін қарап, уақытында дарсын шашып, уақытында көмірін жағып, ыстығын беріп отырса, постоянно гүл шығарып отырады ғой. Нарықта бағасы қымбат гүл түрлері ерекше күтімді қажет етеді. Шаруаның айтуынша, бұл тұқым түрлеріне ауру тез тарайды екен. Жылыжайда жұмыс істейтін 15-20 адам гүлдердің түбін қопсытып, үнемі арам шөбін жылумен айналысады. Қазығұртта дәл осы жылыжайдан бөлек тағы бірнеше шаруа қожалық түрлі гүл тұқымдарын өсіруде. Енді келешегі осы гүлді дамытып, мынау мемлекеттік қолдау көрсетілмейді бұл гүлге. Мемлекеттік қолдауға не жатады жаңағы көмірмен қамтамасыз ету үшін, жылыжайлар жағу үшін гектарына 4800 төленеді. Ол тек қана көкөніс өндірген жағдайда. Енді осы шаруалар аз қолға алып отыр, ұсыныстарды жазып отырмыз жоғары қарай. Келешегі бұнда қолға алсақ, біз импорттап емес, біз гүл экспорттауға қол жеткізсек деген ойымыз бар.
Гүлесіріп отырған шаруашылық тек бұл кәсіппен шектелмей бал шығаруда жолға қойған. Омарда 5 жәшікпен басталып, қазір 5000 жәшікке дейін жетіпті. Тіпті өткен жылы Өзбекстанға 88 тонна бал экспорттаған. Кәсіп иелері алдағы уақытта экспорт көлемін ұлғайта түсуді көздеп отыр. Бағдаулет Анарбай, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Вальс королі. Түркістандық театр сүйер қауымды Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығы тербет. Туынды композитордың өміріне негізделген. Көрермен 2 сағат бойы ән ағаның әуелеген әнмен өрілген тағдырын тапжылмай тамашалады. Қойылымды белгілі режиссер Карла Шагалуганың жетекшілігімен театр актерлары сомдап шықты. Көрерменнің жүрегін тербеген туындыда Шәмшіні бір емес үш бірдей актер сомдады. Бозбала шағын Қадыржан Төреханов алып шықты. Бұл рөлі оның оң жаңбасына келгенін айтады. Себебі актер Шәмшімен тағдырымыз ұқсас дейді. Маған бір жеңіл болған нәрсе бұл рөлді шығаруда. Шәмшінің бала кезімен менің сол бала кезім екеуі бір-біріне ұқсастығы. Неге десеңіздер, енді Шәмшінің әкесі өнерге баруға қарсы болады. Затехник боласын деп, өзінің әкесінің арманы затехник болу еді Шәмшінің. Бірақ ол өзі енді әнші болғысы келіп, композитор болғысы келіп, өнерге бет бұрады. Дәл осы жағдай менде де болған, өзімнің бала кезінде. Шығарма Байділдә Айдарбектің «Әнғұмыр» атты пьесасына негізделіп қойылған. Кейіннен қойылым атауы «Вальс королі» болып өзгертіліпті. Онда Шәмшінің шыр етіп неге келгеннен бастап, әлі құрып өмірімен қош айтысатын сәтіне дейін әнмен суреттеледі. Әр әннің шығу тарихы да Шәмшінің қалай ән әлемінің падишасына айналғаны да көрсетілді. Туындыны тамашалауға арнайы Мұхтар Шаханов пен Қазақстан жазушылар одағының мүшелері де келді. Сол өзі өмір сүрген кезеңде қандай өте күрделі кезең болғанын, оның елін сүйгенін, жерін сүйгенін, мысалы әрбір әннің шығу тарихы, әсіресе өздеріңіз білесіздер, қазір біздің еліміздің әнұранына айналған, менің Қазақстаным қандай жағдай туған. Бір қарағанда мына кейінгі жас ұрпаққа мынау Шәмші Қалдаяқов деген ұлы композитордың өмірімен қатар шығармашылық деген не екенін түсіндіретін деп айтсам болады. Театрдың музыкалық ансамблі композитордың үздік әндерін тек жанды дауыста орындап, ерекше атмосфера сыйлады. Сондай-ақ премьераға келген көрермен Шәмші Қалдаяқов мұражайының экспонаттары мен ойнаған музыкалық аспаптарын тамашалады. Тұлға мен саясаттың арпалысын керемет келтірген көрініске көрермен оң баға беріп, актерлік құрамды қошеметке бөледі. Шұғылаға Алиғызы, Дархан Балғынбек, Түркістан 24. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осы, Түркістан телеарнасы қосулы болсын.